Ақшта Хелен дауылы құрбандарының саны 64 адамға жетті. Тағы ондаған адам іс-түссіз жоғалып кеткен. Дүлей дауылдың екпіні күшті. Желдің жылдамдығы сағатына 225 шақырымға дейін жетеді. Қазір Флорида, Джорджия, солтүстік және оңтүстік Каролина, сондай-ақ Теннесси штаттарында ахуал күрделі. Дауылдың арты алапат тасқын мен көшкінге ұласып, өңірлерде төтенше жағдай жарияланды. Электр желілері үзіліп, 3,5 миллион адам ыстық сусыз, жарықсыз отыр. Синоптиктер қолайсыз ауа райы әлі де сақталады деп болжады.